Хай, достар, бәріне салам! Сіздер бүгін керемет ойын, бұл Сантропе деген ойын. Осы видео қысқаша болуы да мүмкін, өйткені мен Сантропе туралы, ол қандай ойын и бәрі ойын айттым. Майнкрафт, может быть, шығуы мүмкін, өйткені бірақ мен қазір ютубта, мен қазір ютубта көп видео шығармын емес. Ну, енді сіздер білесіздер шығар, басқа бір емес. Мен, короче, ютубым может жабылып қалуы да мүмкін, менен басқа аккаунт ашуым да мүмкін. Может, мен екінші каналымды ашатын шығармын, бірақ ол қазір емес пока. Сол үшін лайк басамыз, арнаға тіркеліп кетеміз. Бүгін мен Сантроподан жазып кетейін дегенмін. Менің ақшам деген қазір 100 000 доллар, қосалай бонуспен промокод, и менде 5000. Короче, өте көп ақша бар, 100 000-нан. И қазір мен сізге көрсететін боламын меню. Мен қазір ғана неге кірдім. Менің ойынға кірген соң менің никнеймді жазсаңыздар, сіздерге 2 сағат ойнағансыңдар. Ол, короче, бұл ойында 2 сағат Алматыда, 2 сағатта или басқа қалаларда 2 сағатқа қалып тұрады. Как бы, мысалы, сіздер 11-де ойнап жатсаңыздар, ол деген 11-де ойнасаңыздар, 11, 19, короче, 9-да ол болады, 9, қазір 6 болды сағат. Ал бізде қазір деген сағат 21, 2 сағат артқа қалып бара жатыр, бірақ минуты туп тура сол. Короче, міне, промокодқа кіреміз, информация о проекте, и вы получите все возможные бонусы за промокод, мен промокод за данный промокод. Менде, короче, все болды. Менде басқа промокодтар енді жаза беруге болады, бірақ бұл мүмкін, мен істеп көрген басқа промокодты, бірақ олар бонусный промокод екен. Сол үшін де қазір сіздер менің никнейм жазсаңыздар, мен қазір алтыншы уровеньдемін и қазір менен просто 75 или 65 000 долларға дейін сіздерге ақша береді. Ол розыгрыш 28 апрельге дейін болады, қазірден бастап ойнаңыздар. Сол үшін біз 100 000, короче, өте көп ақша құрттық оған, айтпай ақ қояйын қанша, бірақ өте көп. Сол үшін де өте көп ақша құрттық оған. Семья аштық, по моему. Бірақ, достар, менде қазір семья жоқ, бірақ басқа достарымда бар. Ол Бека сондайларда, Бекаларда бар. Ну, басқа Бека ол, достар, айтып қояйын. Басқа деген досым, ол серверде ойнайды, как бы админ сияқты сондай, короче. Сол үшін де, достар, сіздер қазір ғана лайк басып кетіңіздер. Сол үшін де лайк, подписка жасаңыздар. Так, міне, енді не істеймін? Меню кірем и білмеймін не істейтінімді. Мысалы, мына жақта бәрі нелер бар, настройка аккаунта и бір бөле, бір бөле. Қазір осы ойын қалай скачивать ететінді көрсететін боламын. Ал демесе, мен сіздерге қанша ақша құртылғанын көрейік өзіміздің серверге. В общем-то, достар, менің осындай расчеттарыммен бірге бізде деген осынша ақша болып шықты, доллар, тек қана доллар, короче. И міне, мен кеше бесінші уровеньде болғанмын, бірақ қазір вы получить 100 000 доллар. Мен жаңағы ақшаны алдым, алтыншы уровеньге кірдім да и алдым, просто смело алып кеттім бонусный промокодты. Если комментарий жазыңдар, қандай промокодты мен жазайын, и өзіңіздің атыңызды жазып кетіңіздер. Перерегистрация мен сіздерді наградить ететін боламын, бірақ ол бұл возможно, бұл возможно, иә, бірақ сіздер оны істеу керексіздер, өйткені мен талаптарым осындай болды. Короче, осымен видео аяқталды. А, достар, айтып кетейін, жаңа видеоны көре кетейік. Так, достар, міне, мен GTA сам на телефоне, смартфоне и телефоне. Короче, кіреміз ең бірінші серверге. Так, міне, как скачать, играть и Сантропы на осы тұрған, осы скачать дегенге басасыздар. Ал біз пока видеоны көре тұрайық. Привет, друг! Начать играть на Сантроп Roleplay легко. Переходим на сайт и нажимаем кнопку «Начать играть». Далее устанавливаем лаунчер себе на телефон и открываем. Выбираем нужную нам версию, Lite или же Full. Указываем ник в формате имя, нижнее подчеркивание, фамилия. Выбираем сервер и нажимаем «Подключиться». Далее нажимаем «Оффлайн» и «Мультиплеер». Достар, айта кетейін, бәрі оп-оңай, бәрі күшті ойынған. Просто бәрі сіздер жай ғана ойнауың керексіздер, и все, болды, сіздер ештеңе істемейсіздер. Жай ғана крупный, крупный ақша ала аласыздар. Және скин, немесе арша, немесе басқа нелер бар. И қазір мен айта кетейін. Достар, кеше ғана обновление шықты, по-моему, міне, жаздық. Мына жақта үш не болыпты, мен көрмеппін. Мына жақта біріншісі слет аксессуаров, ана новый скиндер мен аржалар шыққан. И міне қараңдар, күшті күшті аржалар мен бәрі шыққан. Бір жыл бұрын осы жерде өте көп адамдар отырған, бірақ қазір пока ешкім жоқ, 300 ақ адам. Сол үшін де сіздер қазірден бастап ссылкаға кіріп, ссылка описание, ралли промокодымен сіздерге крупный 150 000 доллар береді. Сол үшін де қазірден бастап лайк басып, арнаға тіркеліп кет. Сол үшін де менің видеомды просмотреть етпе и просто не істе, лайк бас, арнаға тіркел. Мен 15 подписчикке жеткім келеді. Скин, короче, UFC, анау мынау, полиция бола аласың, сосын сосын барып сен даже мэр бола аласың, бәрін бола аласың, короче. Так, мына жақта аржауыр бар екен, сосын барып өте көп не бар екен. Ссылка описании, кіріп ойнаңыздар. Міне, бірінші сервер, екінші сервер бар екен. И міне, менің никнейм осындай, кіріп ойнасаңыздар болады. Вау, өте көп. Сіздермен сүйіп керемет ойын болды. Лайк басамыз, арнаға тіркеліп кетеміз, достар. Давайте.